Амансыздар ма? Тікелей эфирде ақпарат сіздермен бірге мен Альбина Әшім және сурд аудармашы Шырын Жанғабыл. Қостанай облысындағы Соколовский шахтасында жұмысшы қайтыс болды. 280 метр тереңдікте жару жұмыстары жүргізілгеннен кейін бөлшектелген тастарды жинап жатқанда тау-кен жынысы опырылып, ұңғылаушының үстіне құлаған. Салдарынан жұмысшы сол жерде қаза тапты. Қазір тергеу жүріп жатыр. Кен өндіру бірлестігінің өкілдері жазатайым оқиғаға қатысты қандай да бір ақпарат беруден бас тартты. Елімізде шомылу маусымы басталғалы адамдардың суға кету дерегі жиілеген. Бұл туралы Азаматтық қорғаныс және әскери бөлімдер комитетінің өкілдері мәлімдеді. Мәселен, биылдың өзінде 70 адам суға батып көз жұмған. Оның 30-ы бала, ал былтыр 83 адам қайтыс болған. Төтенше жағдайлар министрлігінің айтуынша, өлім жітімнің көбі балалардың қараусыз қалуынан немесе тыйым салынған жерлерге шомылудан болып отыр. Астаналық құтқарушылар үй өртеніп, 7-ші қабаттың терезесінен далаға секірмек болған әйелді құтқарып қалды. Өмірін қатерге тігіп, көзсіз ерлікке барғандардың әрекетін оқиға орнына жиналған тұрғындар видеоға түсіріп алған. Бұдақтаған қара түтіннің ортасында қалған әйел балконнан далаға шығып төменге қарай түсуге мәжбүр болған. Сол сәтте 6-шы қабаттың терезесінен шыққан азаматтық қорғау аға сержанты Қадыр Өмірзақов оның аяғына жармасып әріптестермен бірге құтқарып қалады. Өртті сөндіруге төтенше жағдайлар департаментінің 12 адамы мен 3 техникасы жұмылдырылды. Мне пришлось с балкона Өрт кезінде балконнан түсуге тура келді. Басқа амалым болмады. Екінші рет өмірге келгендеймін. Құтқарып қалған азаматтарға алғысым шексіз. Жыл соңына дейін Алматы тұрғындарының 99,6% орталық сумен қамтылады. Ал желілердің тозуы шамамен 54%-ға дейін төмендемек. Премьер-министр Олжас Бектенов Алматы қаласын сумен қамтамасыз ететін резервтік жүйе салу барысын тексерді. Бұған дейін шаһарды дамыту мәселелері жөніндегі кеңесте селдің көбеюі және өзен суы лайлануының артуына байланысты президент қаланың жоғарғы бөлігіне ауыз су беруді шектемеу үшін аталған мәселені шешуге тапсырма берген еді. Тұрғындарды сумен тұрақты әрі үздіксіз қамту мақсатында талғар жерасты су жинағышынан тәулігіне 17 мың текше метр көлемінде қолданыстағы желілерді қосымша толықтыруға жағдай жасалған. Ал Алатау, Бостандық және Наурызбай аудандарының тұрғындарын сумен қамту үшін 4 су жинағыштың құрылысы жүргізілуде. Әкімдіктің шешімімен қайта жаңғырту бойынша қуаттылығын екесе арттыра отырып, сорғы құрылғыларын ауыстыру, резервуарларды жаңалау, 4 жаңа ұңғыма қазу секілді жұмыстар атқарылып жатыр. Бұның нәтижесінде медиа ауданының оңтүстік бөлігін тұрақты түрде сумен қамтамасыз етуге болады. Яғни екі тәуелсіз су көзі болады. Бірі медиа сүзгі орталығы болса, екіншісі талғар су қабылдау станциясы. Жалғастырайық. Ұлттық құрылтай бұл мемлекет пен қоғам арасындағы басты диалог алаңы. Мемлекеттік кеңесші Ерлан Қарин осылай деді. Және мәселелер тек үстел басында талқыланып қоймайды. Көтерілген бастамаларды аяғына дейін жеткізу құрылтай мүшелерінің міндеті. Әр отырыстан кейін жұмыс жоспары қабылданады. Мәселен, биылғы наурыз айында Атырауда өткен ұлттық құрылтай отырысының қорытындысы бойынша жоспарланған 9 заңның 5-і қабылданды, деді Ерлан Қарин. Олар әйел құқығы мен бала қауіпсіздігі, есірткі мен вейп саудасы және аномастика мен геральдика жөніндегі заңдар. Мемлекеттік кеңесшінің айтуынша, құрылтай мүшелерінің міндеті заң жобалаумен ғана шектелмейді. Мысалы, биыл 2024-2026 жылдарға арналған заңсыз ойын бизнес мен лудоманияға қарсы іс-қимылдың кешенді жоспары қабылданған. Қытайдың оңтүстік батысындағы Чунцин ауданында су апатымен күрес жалғасып жатыр. Мұнда алапат тасқын төпелеп жауған жаңбырдан басталған. CCTV телеарнасының мәліметінше, Чан деген ауыл тұтастай суға кетіп, 490 адам эвакуацияланды. Ал Синьхуа агенттігі 5 адамның қаза тапқанын хабарлады. Қазір құтқарушылар су басқан аудандарға қайықпен барып тұрғындарды көшіруге көмектесіп жатыр. Жергілікті билік болса, табиғи апатпен күрес жөніндегі төтенше жоспар жариялады. Испанияда өгіздер шабысы фестивалі кезінде 7 адам жараланды. Олардың көбі қашып бара жатып құлағанда мертіккен. Мұны жергілікті ақпарат құралдары хабарлап отыр. Жылдағы дәстүр бойынша көне қала
Памплонаның ұзындығы 800 метрлік тар көшесіне 6 өгіз жіберілген. Ал олардың алдына түсіп, ондаған адам жүгірді. Кейбірі шалынып құлаған. Рейтер агенттігінің хабарлауынша 2 минут 13 секундқа созылған оқиғаны балкондардан бір талай адам тамашалапты. Әр үйдің ауласы таза болса, тұтас ауыл таза. Жетісу облысында «Таза Қазақстан» жалпыұлттық акциясы аясында көшесі мен ауласын таза ұстаған тұрғындар марапатталды. Халықтың экологиялық мәдениетін қалыптастыру бағытындағы шаралар бүгін тағы бірнеше аймақта өтті. Жаржазек ауылында өз ауласын ғана емес, бүкіл көшесін тазалыққа шақырғандардың бірі Серік Наурызбай. «Таза Қазақстан» акциясына үлес қосу үшін әрбір азамат алдымен өз үйі мен маңайын таза ұстауға ұмтылу керек, дейді ауыл тұрғыны. Адамның жүрек таза болсын, үйім төңірегін көшен таза болу керек қой. Имандылық болу керек. Ал Жамбылда Аманат партиясының мүшелері мен еріктілер аса өзен жағасын тазартты. Өзенді бойлай демалатындар қоқыс қалдықтарын бейберекет тастай берген. Жастар экологиялық сана түзелмей, қоғамдық мәдениет қалыптаспайды деген пікірде. Олар бір шақырым аумақтан 5 тоннаға жоқ қоқыс шығарды. Экологиялық мәдениет дегеніміз ол айналаны қоқыстан тазарту емес, қоқысты тастамаудан басталады. Осы кішігірім қағидаттар, осы кішігірім дүниелер ел ішінде үлкен қанат жайса, бұл үлкен үрдіске айналып, біз дамудың даңғыл жолына түсе аламыз деген ойдамын. Сондай-ақ Шымкенттегі Бадам өзенінің бойын тазалауға 300-ге тарта адам қатысты. Олардың күшімен су арнасының 2 шаршы шақырым жері тазаланып, 1 тоннадан астам күл қоқыс шығарылды. Акция басталғалы мегаполисте 5 тоннадан астам қоқыс теріліп, таза бейсенбіге 1000-нан астам адам үлесін қосқан. Қуаныш Қанатұлы аймақтағы тілшілер көмегімен Қазақстан ұлттық арнасы. Астанада үйін даулаған 4000-нан астам үлескер бар. Қала әкімдігінің дерегінше шаһарда 30-ға жуық көпқабатты тұрғын үйдің құрылысы бітпей тұр. Бірінің құжаты жоқ болса, енді бірінің ақшасы жетпей жұмысы тоқтап қалған. Баспаналы боламыз деп бар жиған терген берген үлескерлер бүгінде кәсіпкерлермен күресіп жүр. Үйлі боламын деп үміт ақталмағандардың бірі Марат Қуанышбек. 5 жыл бұрын Астанадағы 5 қабатты тұрғын үй кешенінен пәтер алу үшін ақысын толық төлеген. 2 жыл ішінде баспанасына кіріп қоныс тойын тойлауы тиіс еді. Алайда мердігер құрғақ уәдеге тойдырып, әлі күнге дейін құрылысты аяқтамаған. Ашынған үлескерлер үкіметтен араша сұрап отыр. Көп азаматтар, азаматшалар, жастар, олар квартира снимать етіп тұрады. Енді қазір квартиралар олар арзан емес. Бала шағасымен әне тұр, мінекей тағы да міне тұр. Енді барлығы сөйтіп осы пригородныйды кезіп жүр. Бүгінгі уақытта мен енді 14 миллионға жуық ақша құйдым бұл үйге. Вот, сол 14 миллион болғанда ол кәдімгідей кредит алды дегендей. Марат секілді ақшасын толық төлеп, бірақ баспанасына кіре алмай жүрген 80-ге жуық тұрғын бар. Олардың айтуынша үйдің іргетасы қаланып, сырты сыланғанымен іші бітпеген. Тіпті әу баста келіскен пәтер сызбасы қазір мүлдем өзгеріп кеткен. Ал сапасы сын көтермейді, дейді үлескерлер. Апрельде дейді, жазды күні августа дейді, қыста декабр дейді. Сонымен 4 жыл өтті. Төрт жыл өтті, ол жаңағыдай стройка істейтін адам олай строй етпейді. Өткенде келістік, материалын сатып бердік. 2 адам жұмыс істеп жатқан ЖК ол августа бітпейді. Ана тауық қораны үйді соқпайды адамдар. Мына сырты жылтырап тұрғанымен ішінің бәрі түтін. Качествоны көрейін дегенім, көрген кезде шошыдым. Біз қорқып тұрғанымыз мына құлап қалуы мүмкін. Мен 3 бөлмелі пәтерге 18 миллион ақшаны құйдым. Мердігер компания құрылыс биыл тамызда тәмамдалады деп тағы уәде беріп отыр. Ал жұмыстың тежелуіне қатысты уәжі мынадай. Жұмыстың бұлай созылу себебі қаражат жеткіліксіз болды. Бірер құжатты ретке келтірдік. Қазіргі таңда 2 емес 8 жұмысшы бар. Тамызда кілттерді табыстаймыз деп отырмыз. Тұрғын үй кешенінің уақытында қолданысқа берілуін әкімдік жіті қадағаламақ. Бұған дейін де бірнеше мәрте тексеріс жүргізіп, ескерту беріпті. Бұған дейінде әкімдік тарапынан тексеріс болды. Ол кезде де керекті шаралар қабылданды. Бір апта бұрын үлескерлер тарапынан шағым түсіп, тағы тексердік. Пәтерлердегі қалқа жоспар бойынша салынбаған, тиісті тапсырма беріліп, ескерту жасадық.
Былтыр Астана әкімдігі үлескерлердің қаржысын қабылдайтын құқығы жоқ 138 құрылыс компаниясының тізімін жариялаған еді. Атқарушы билік ісіне салғырт қараған мердігерлер тізімін биыл қайта жаңартып жарияламақ. Сондай-ақ осы жылы құрылысқа рұқсат құжаттары жоқ 33 нысан анықталып, жұмысы бөгелді. Әкімдік жауапты мердігерлерді әкімшілік жауапкершілікке тартты. 2019 жылы Астанада құрылысы ұзаққа созылған 150-ден астам тұрғын үй тіркелген. Бүгінде оның басым бөлігі үкіметтің көмегімен аяқталып, үлескерлерге табысталды. Биылғы есеп бойынша қалада мәселесі шешілмеген 26 тұрғын үй кешені бар. Әкімшілік ақпарынша қалған нысандардың шаруасы жыл соңына дейін бітеді. Динара Жарқынбек, Олжас Берікбаев, Қазақстан ұлттық телеарнасы. Қазақстан халқы ассамблеясының өкілдері су тасқыны кезінде баспанасыз қалған отбасыға үй алып берді. Шаттық Дауылбай өзінің кәмелеттік жасқа толмаған бауырларымен туыстарында тұрып келген. Көктемгі су тасқыны кезінде Құлсарыдағы баспана су астында қалып, тұруға жарамсыз болып қалған еді. Содан бері Атырау қаласында пәтер жалдап келген оларға жүректен жүрекке арнайы жоба аясында баспана берілді. Ассамблея өкілдері игі шараны алдағы уақытта да жалғастырмақ. Су тасқыннан кейін квартира жалдап тұрып жатқанбыз. Және де осындай Құлсары әкімдігімізге жаңалық айтқанда қатты қуандық. Ертең Батыс Қазақстан облысына барамыз. Қазақстан халқы ассамблеясының осындай көмегі жалғасуда. Үйлері берекелі болсын. Қазақстан ертең елеулі азаматы болсын. Баланың бақытты мекені отбасы. Астанада осындай атаумен халықаралық форум өтті. Аны үй қоғамдық қоры ұйымдастырған жиынға мемлекеттік органдар, бала асырап алушы отбасылар мен шетелдік меймандар қатысты. Бас қосқандар өзара тәжірибе алмасу, елімізде кәсіби қабылдаушы отбасылар институтын енгізу мәселелерін ортаға салды. Тағдыр тәлкегімен балалар үйіне түсетін сәбилердің санын азайту үшін жұмыс істеп келе жатқан қорға биыл 11 жыл толды. Осы уақыт аралығында 10 мыңға жуық бала жаңа отбасын тапқан. Бала үшін ең жақсы орын отбасында екен рас. Ал отбасы үшін ең жақсы орын қоғамда. Біз қоғам ретінде балаларға қамқорлық жасайтын отбасыларды қолдауымыз керек. Бұл тақырып өміріммен байланысты. Өйткені кішкентай кезімде менің де ата-анам қасымда болмады. Сондықтан әр баланың отбасы мейірімін үйінің болуы маңызды деп санаймын. Қазақ жерінде алғаш рет болуым Қазақстанның отбасы құндылығын бірінші орынға қоятыны қызықтырды. Су тасқыннан зардап шеккен ақтөбелік мыңнан аса бала еліміздегі үздік оқу сауықтыру орталықтарында тегін демалып жатыр. Өңірде Ақтөбе қаласы мен Алтай ауданында төтенше жағдай жарияланған еді. Бұл аумақтардағы оқушыларды қолдау мақсатында түрлі мәдени іс-шаралар қолға алынды. 343 бала Ақмола, Алматы, Жамбыл, Түркістан және Қарағанды облыстарындағы сауықтыру орталықтарына жіберілген. Ақтөбе қаласындағы лагерлерде де жүздеген оқушы демалды. Сондай-ақ жаздық жолдама жобасы аясында 36 балаға демалыс ұйымдастырылды. Бұл шаралар әлі де жалғасады. Облыста жаңа жоба қолға алынған болатын. Биылғы жылы талант тур деп аталады. Осы талант тур жобасының аясында 500 бала үшін Ақтөбе қаласында 3 күндік демалыс ұйымдастырылды. Осы демалыстың аясында қаладағы ойын сауық орындарына балалар үшін жаңа түрлі қызықты саяхаттар ұйымдастырылып, балалардың демалуына толық жағдай жасалды. 1 миллиард теңге. Осыншама ақша 5-ші дүниежүзілік көшпенділер ойындарына қатысатын спортшылар мен делегаттардың әуе билеттеріне жұмсалады. Қомақты қаражатты дүбірлі доданың бас демеушісі Allegium Electric компаниясы бөлмек. Бүгін тиісті меморандумға қол қойылды. Ұйымдастырушылардың айтуынша, бұл ақшаға бүгіннен бастап билеттер сатып алынады. 5-ші дүниежүзілік көшпенділер ойындарының басталуына 59 күн қалды. Байрақты бәсекеге әзірге 89 мемлекеттің қатысатыны белгілі. Спортшылар мен делегаттардың жалпы саны 2500-ден асып жығылады. Дүбірлі додада 21 спорт түрінен 97 медаль жиынтығы сарапқа салынады. 2023 жылдан бастап өзіміздің осы қазақ халқының дәстүрінен келе жатқан ойындарымызды бас демеуші болып келеді. Ол арқан тартыс және жамбы ату компанияңыздың атынан өзіміз отандық ойындарымызды қолдау үшін қор аштық. Және сол қор арқылы барлық көмегімізді білдіреміз. Әзірге осы, ал алда ауа райы болжамы.
Армысыз ардақты ғайын студияда Мөлдір Абдрейм. Назарларыңызға жұма 12-ші жылдегі арнаған ауырай болжамын ұсынам. Солтүстікте жауын шашын, Петропавл мен Көкшетауда күндіз плюс 22, түнде плюс 16, Қостанай мен Павлодарда күндіз 23-24, түнде 17 градус жылы болады. Орталық пен шығыста да жаңбыр жауады, ауа температурасы Қарағандыда күндіз 23, түнде 16 градус жылыны, Жезқазғанда күндіз плюс 30, түнде плюс 21 градусты көрсетеді. Семей мен Өскеменде күндіз 0-22-24, түнде 16-18 градус жоғары болады. Батыстың басым бөлігінде жауын, Оралдағына күн ашық, күндіз плюс 31, түнде плюс 22, Атырау мен Ақтауда сынаптағанасы түнде 27, күндіз 34 градусқа көтеріледі. Ал Ақтөбеде күнде 28, түнде 21 градус жылы болады. Оңтүстікте күн ала бұлтты, Қонаевтағана жаңбыр жауады, Талдықорған мен Қонаевта күндіз плюс 29, түнде плюс 21, термометр бағаны Қызылорда мен Түркістанда күндіз 34-35 градус ыстықты, түнде 25 градус жылыны көрсетсе. Таразда түнде 22, күндіз 31 градусқа дейін көтеріледі. Мегаполистерге тоқталсақ, Шымкентте күн ашық, күндіз плюс 33, түнде плюс 23, Алматы аздап жауын жауады, күндіз 0-28, түнде 20 градус жоғары болады. Астанада жауын шашын, ауа температурасы күндіз 23, түнде 16 градус жылыны көрсетеді. Назарларыңызға рахмет, ұлттық арна қосулы болсын.